Ақтөбе бүгін алғаш рет өз алаңында ордабасыны қабылдады. Күн ызғар, аяз. Соған қарамастан мектеп оқушылар мен студенттер, футбол сүйер жанкүйерлер бүгін шағын стадионға түгел жиналды. Олар үлкен сенімен сүйікті командасына жеңіс тіледі. Алғашқы тайм ақтөбеліктер үшін сәтсіз аяқталды. Ойынның 7-ші минутында ордабасының шабуылшысы Таңат Нөсербаев ақтөбе қақпасына гол салды. Есеп 0-1, алда ордабасы. Бізде енді атакалар болып отыр, енді жәлеп жинет деген ойдамыз ақтөбе, енді сенімдеміз 2-ші таймда. Опорниктер нашар енді. Таңдау дұрыс болмаған сияқты, опорниктер нашар. Жалпы бірінші таймнан кейін ойын жақсы өтуде. Ақтөбе командасында көптеген өзгерістер байқалады. Оның ішінде тренерлер жағы және де жаңа ойыншылар әзірге өкінішке орай Ақтөбе 1-0 есебімен ұтылып жатыр. Бірақ та жанкүйерлердің көптігіне байланысты біз Ақтөбенің міндетті түрде ұтуына тілекшіміз және де сенеміз. Көп атакаға шыға алмай жүр. Доптарды дұрыс ұстай алмайды. Бір түрлі көңілім толмай тұр бірінші таймда. Біздің команданың ойынына ненің защитниктің ошибкасының кесірінен гол жіберіп алды. Енді қайтаруға бар мүмкіндігін салатын шығар, қиындау болады, бірақ енді білмеймін. Ақтөбеде ойын пока что-то не намечается, ойын жоқ. Защита бар, нападение жоқ та вообще. Соны түсінбейміз. Ақтөбенің қақпасын Самат Отарбаев қорғады. 4 легионер ойын көрсетті. 2 сағаттық матч кезінде жанкүйерлер бірнеше футболшының тактикасына оң баға беріп үлгерді. Кастиан ана ар жағына фланкты, сол фланкты ойнап отқан, сол біздің ойлаймыз. Екінші таймда тағы да бір гол салады деп. Даже 2-1 ұтамыз. Ақтөбе чемпион. Ақтөбе алға. Бүгінгі ойында қазір көп көзге түсіп жүрген қорғаушы Папа. Сол ойынша қазір ақтөбеліктерге ұнап жатыр. Бірақ Ақтөбе ойыншылары үмітті ақтамады. Өз алаңда ордабасыдан 0-1 есебімен ұтылды. Келесі ойын 31 наурыз күні Ертіс командасымен болады. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік.